Ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір біздің қонақжай студиямызға арнайы мейманымыз келіп отыр. Олай болса, сүбелі сұхбатымызды бірге тамашалаңыздар. Құрметті қонағымызды қарсылайық. Осман, төрлетіңіз. Ардақтағайын Таңшолпанның төрінде халықаралық дәрежедегі спорт шебері, дзюдодан әскерилер арасындағы әлем чемпионы Осман Қырғызбаев. Ал сұхбатты жүргізетін Жарас Уәли, Жарас аға, өзіңізге сәттілік. Рахмет. Төрлетіңіз. Ал Осман, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Өте тамаша, көңіл күйім. Әдет. Осман, жаңа өзің білесің, біз бастаған кезде халықаралық дәрежедегі спорт шебері әскерилер арасынан әлем чемпион атанған дедік. Енді әскерилер арасынан қашан әлем чемпион атанды? 2016 жылы Швейцария елінде Цюрих қаласында өткен жарыста 60 келі салмақта бірінші орын алдым. Сол жарыста жеңіп халықаралық дәрежедегі спорт шеберінің атақты иелендім. Сондай Ғұсман, осы мол мүмкіндікті пайдалана отырып алдыменен қолыңды алып қояйын. Өткенде Мароккода өткен Ағадыр қаласындағы әлемдік гран-турнирінде әлем чемпионы атандың. Алтын медаль иегері болдың. Құтты болсын. Рахмет. Ал енді қалай өтті? Осы жайында айта кетсеңіз. Жарыс Марокко елінде Ағадыр деген қалада өтті. Әлемнің жалпы 38 елі қатысты. Сол елінің арасында тағы сол 60 келі салмақта еліміздің намысын орып, алтын алқаны алып келдім елімізге. Жалпы жарыс өте жақсы болды. Қарсыластарда осы болмады. Бірінші айналымдыны Словения елінің палуанымен күрескен. Жалпы бізден Қазақстаннан қанша спортшы барды жаққа? Қазақстанда жалпы 8 спортшы барды. 8 спортшы барып, сонда бір алтын, бір күміс, бір қоланы еншілеп қайтты. Команда бойынша жалпы медаль жағы бойынша 6-шы орынға тұрақтадық. 6-шы орынға? 6-шы орынға. Негізі өзім қауіптенген спортшыларын кімдер еді? Қауіптенген спортшыларым жаңа неміс палуанымен осы ақтықсында белескен түрік палуаны болатын. Мен ойлағанда сол түрік палуаны ақтықсынға шықты. Сонымен ақтықсында белесіп, ақтықсында жеңдім түрік палуаны. Осман, мен кейде осы дзюдо бәсекесін тамашалап отырған кезде ойланып қалам. Біраз енді өзгерістер енгізу қажет емес пе? Заңы өте дзюдоның қатал емес пе? Әрине, осы жақындағына заңның бәрін өзгертті. Уақыт 5 минут болған мұн баяғыда, 5 минут. Сонда 4 минутқа қысқартып, ескерту дейді, ескерту. Олар көп тұрып қалмас үшін күрес халыққа болай көзге мейді, көзге жақсы көріну үшін, қозғалыста жүру үшін 4-5 секундта артық тұқтап қалсаң, сразу ескерту беріп, жазасын үш ескерту беріп, жазалындырып, сразу шығарып жүріп атыда жарыстан. Қызық болсын деп, жалпына созып жүріп алмайды. Шығы көрек, тек күресесін болды, тоқтама көрек. Сондаға әкелді, қазір жалпы бәріне осы жаңадан құрған әдіс тәсілдер, правилалар дейді, бәріне ұнап жатыр. Қызықты болып жатыр баяғдан қарағанда. Қарап отырған, тамашалап отырған жанкерлерге де қызық қой ол. Өткенде мен қарап отырсам, Ресейдің палуаны қой деймін меніңше. Соңғы қола медальге таласқан кезде, қай елдің палуанымен белдескенін білмеймін. Енді күресіп жеңіліп қалса, оған еш реніш болмайтын еді. Үш ескерту алыпты да, жаңағы шықты да кетті. Қарсыласына беріп берді. Ол жерде бұлай түсіп кетті, бірден бай қалып тұрды. Сырттан қарап тұрған кезде енді спортты қатты білмейді еді. Маған егер әдіс тәсілдерін жаңағы кимононың ішінен бұлай саусақты қып ұстаса, оғанды беріп жібереді. Жағадан, екі жағадан үш секундта артықсаң, оғанды ескерту береді. Өзі түсінбей қалады да кейбір кезде. Білмей қалады да, соны біліп тұрса да татамиға шыққан кезде. Тәртіп қой, сол тәртіп.
жапондардың тәртібі өте қатал. Сіздер психологтармен жұмыс істейсіздер ме? Жалпы енді қорқынышты ғой. Татами үстіне шыққан кезде буындарыңыз аяқ қол дірілдеу деген бола ма кішкене? Әрине. Қобалжу жұ деген. Олимпиада жеңімпаздарының өздерінің айтатыны бар ғой. Қанша рет жарысқа шықсам да, олимпийский чемпион болсам да, бәрі қобалжу болады, бәрі бірінші сұхбаттықта бәрінде қобалжу болады. Ниеттен, себептен, жүректен. Татамиге шыққан деген жаңа. Татамиге шығып баста дегенше, ұстаспағанша қобалжу болып тұрады. Бір 30 секунд сонда, уже бірінші айналымнан келесі айналымға уже үйреніп қаласың, ары қарай күресе бересің. Қобалжу жалпы бәрінде болады. Осыман білесің бе, мен кейде ойлаймын, әлем чемпионаты деп жатамыз, Азия чемпионаты деп жатамыз. Меніңше әлем чемпионаты менен жаңағы олимпиада чемпионатының еш қаса бір айырмашылығы жоқ сияқты негізі. Қатысатын сол спортшылар ғой негізі. Әлем чемпионы болу да оңай дүние емес. Негізі әлем чемпионаты деген ол бүкіл әлемнен қатысады ол жарысқа. Мысалы, 200 дзюдо федерациясында 220 федерация бар бүкіл әлемде. Сол бәрі қатысады да жаңағы әлем чемпионатына ше бәрі. Ал олимпиадаға 18 адам қатысады. 18 адам қатысады. Рейтинг бойынша сол 4 жыл бойы сол очконы жинап 18 адамды ғана алады, сол 220 адамның арасынан 18 рейтингті алады. Олимпиада деген сол 18 адам ғана көрсет. Оған 18-тің ішінде болу керек олимпиадаға қатысу үшін. Айырмашылық сол ғой. Қазір енді рейтинг дейтін болады ғой. Сіз нешінші тұрсыз? Әлемдік рейтинг деген болады. Мысалы, Еуропан Кап дейді, одан мысалы 100 ұпай береді да. Одан кейін Гран-при деген болады. Гран-при, жаңағы мен ұтып келген жарыс. Ода 700 очко береді. Одан кейін Гран-слам деген болады. Гран-слам дегенде ода 1000 очко береді. Сосын Олимп чемпионатында 2000 очко береді ғой. Сол жарыстар қатысып, өзіңнің рейтингіңді көтересің ғой. 18-тің ішінде болу керек олимпиада бару үшін. Бұның бәрі Гран-при, Гран-слам деген бәрі олимпиадаға очко жинау, ұпай жинау ғой. Лицензия алу дейді ғой сол. Қазір өзім әлемдік рейтингте 7-ші орында. Алдында осы жарысты ұтпай тұрғанда 9-ші орында тұрған, қазір 7-ші орынға көтерілдім. Қазір 7-ші орындамын әлемдік рейтингте 60 келі салмақта. Ал енді Ғұсман, біздің уақытымыз да шектеулі. Студиямызға келгеніңізге сізге алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Жалпы енді өзіңіз сияқты болсам деп кәдімгідей еліктейтін, армандайтын, Аллаға шүкір артыңыздан еріп келе жатқан інілеріңіз, жастар көп қой. Жалпы енді қазақ еліне қандай тілек айтатын едіңіз? Таңмен бірге оянып бізді тамашалап отырған. Бүгін қасиетті күн, жұма күн енді. Жалпы спортшылардың мысалы ең басты арманы, мақсаты да сол олимп шыңын бағындыру. Осы спортшылардың бәріне тілерім осы алда келе жатқан олимпиада ойындарында тек еліміздің көкте желбіретіп алтын алқа тақсын деген тілегімді білдіремін. Өзім де мақсатым сол олимп шыңын бағындыру. Сол бәріне жалпы спортшыларға тек жеңіс тілеймін. Биіктен көрінсін бәрі. Рахмет, Ғұсман. Өзіңе де тек қана жеңіс тілейміз. Әмин. Шыңдардан көргіміз келеді қашанда. Қазақтың көк байрағын желбірете берулеріңізге шын жүректен тілектеспіз. Рахмет. Ал енді қадірлі көрермен, бізбен бірге болған өткенде Марокконың Ағадыр қаласындағы өткен әлемдік Гран-при бәсекесінің алтын медаль иегері Ғұсман Қырғызбаев бәрекелді. Халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Ал енді әріптесім Берік шақырғым келіп отыр. Студияға кірейін, сұхбаттарыңыз өте әдемі болды. Ғұсманға көптен көп рахмет, алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен қауым, ұлттық арнаның 60 жылдығына орай Таңшолпан бағдарламасының бір бөлігін жүргізген Жарас Уәли ағамызға да мың да бір алғыс. Рахмет, жасай беріңіздер. Ардақты ағайын, алыстамаңыздар. Ұлттық арнаның эфирінде қазір шағын ғана аңдатпа, одан кейін Таңшолпан бағдарламасы елорда төрінен жалғасады.